Қазақстан электронды қызмет көрсету бойынша Орталық Азияда бірінші орында тұр. Бұған қазақстандық шенеуніктердің Facebook, Twitter секілді әлеуметтік желідегі белсенді байланыстары өз септігін тигізуде. Бұл туралы мемлекеттік басқару академиясында арнайы баяндама жасаған ақштағы халықаралық және мемлекеттік қатынас мектебінің профессоры Рафис Абазов мәлімдеді. Оның айтуынша, Қазақстан секілді дамушы мемлекетте ақпарат пен қызмет көрсетуді жетілдіруде электрондық қызметтің маңызы айрықша. Мемлекеттік қызметкерлердің этикалық мәдениетін жетілдіру болып, сол мәселелеріне тоқталамын. Қазіргі мемлекеттің қызметкері ол жаңағы тек қана өзінің әдептілігімен, мәдениетімен ғана емес, өзінің біліктілігімен және жаңа мынау әлеуметтік экономикалық модернизация деп отырмыз ғой. Осыған сай жүру керек.